Так, бізден ар жақта екінші времянка көрінісі осындай енді. Қазір осыларды шамам келгенше жинаймын енді. Бұяқ деген мұздай шай. Кеттік жинайғанша. Біраз әме кірмеген ғой неяққа деген. Ең бірінші неден бастарымды білмей еттедір тестердің столын үстін тазалап, столдың үстін бәрі қан, еттің қаны, бәлематар бәрі толып кеткен, мусорлардың барлығын тастадым. Мен жан-жағыма қарамайым, барлығын тастаймын, банка-санкілердің бәрін бөлек тастадым. Дастарханды барлығын тазалап, жуып, бүктеп қойдым. Үйден ысысуға келдім да, ыдыстардың барлығын жудым, қан қатып қалған, мал сойғандағы ыдыстардың барлығы жиналып қалған екен. Солардың барлығын үйден ыстық суды өкіртіп қайнатып әкеліп жудым. Ауышып неден бастан білмей осылай тазалап тастадым. Ыдыстарды жуып болғаннан кейін барлығын сыпырып алдым, қағайын деп едім. Дала салқын болғасын қағып шығармадым. Полында жуған жоқпын, тек сыпырып, мусорларын жинап қойдым. Так, времянканы жинап біттім. Тоңып қалдым, яқтен салқын ғой кәдімгідей. После. Бай-бай. Дастархан үстін бәрін жуып алдым, бағана ет болып тұр еді. Өзім-ай, мөлдіреген көзім-ай деп өзіме көп алып жүрсем, қой үйге көрейік, тамақ істеймін.